Қайырлы күн, құрметті көрермен, бұл баспанаға бағыт бағдарламасы. Эфир тізгіншісі мен Дәулет Төлеутайұлы. Бүгін біз техникалық қабатта орналасқан пәтерлердің мәселесін егжей-тегжейлі түсіндіреміз, маманның кеңесін тыңдаймыз, сондай-ақ халықтан сауал бөлімінде электрондық КСК, яғни ПИК деген не, және оны қалай қолдану керектігін айтамыз. Алдағы жарты сағатта пайдалы кеңестер, салмақты сұхбаттар, тың мәліметтер болады. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі тақырыпқа сай сұрақтарыңыз болса, 8747-575-76-30 WhatsApp нөміріне, немесе Instagram әлеуметтік желісіндегі баспанаға Бағыт парақшасына жолдауларыңызға болады. Ендеше біз бағдарламамызды бастаймыз. Елімізде көпқабатты үйдің техникалық қабатын пәтерге айналдырып алғандар әлі де бар. Бірі құрылыс салушыдан ұтымды ұсыныс ретінде сатып алса, енді бірі ол пәтердің құны нарықтағыдан арзанырақ болған үшін алуға мәжбүр болған. Олардың арасында мүліктерін заңдастырмағаны өз алдына тіпті коммуналдық төлемдерін төлемейтіндері қаншама. Мұндай техникалық қабатта тұратындар үшін коммуналдық төлемді өздері тұратын көп пәтерлі үйдің тұрғындары төлеп келеді. Көпшіліктің көкейінде жүрген осы көкейкесті мәселе бүгінгі тақырыбымызға қозғау салды. Қазақстан Республикасының жылжымайтын мүлік объектілерін мемлекеттік техникалық зерттеп, қарау жөніндегі нұсқаулығын бекіту туралы заңында техникалық қабат деп, инженерлік жабдықтарды орналастыруға және ғимараттарда коммуникацияларды өткізуге арналған қосалқы үй жайларды атайды. Олар көп пәтерлі тұрғын үйдің меншік иелері техникалық бақылау үшін және апаттық жөндеу жұмыстарын жасауға арналған орган үшін әрқашан қол жетімді болуы тиіс. Әдетте олар ғимараттың астыңғы қабатында не ең жоғарғы қабаттың үстінде орналасуы мүмкін. Және айта кететін бір жайт, техникалық қабаттар әдетте кондоминиум объектісінің жедел саты, шатыр, кіреберіс, баспалдақтар сынды ортақ мүлкі болып табылады. Және олар тұрғын үйлер мен жатақханалардың көлемін айқындаған кезде құрылыстың көлемінен еді. Техникалық қабатта орналасқан пәтерлердің артықшылығынан көрі кемшіліктері де көп болады екен. Пәтердің құжаттарын заңдастыру жағынан қиындықтарынан бөлек, көп пәтерлі тұрғын үйдің инженерлік желілеріне қосылуда. Сондай-ақ келешекте қандай да бір себептермен көшетін не үйді үлкейтетін болсаңыз, пәтерді сатуда қиыншылықтар туындайды. Көп сатып алушы пәтеріңіз қанша жерден жақсы болғанымен төмен бағаға сұрайды. Жоғарғы қабаттың үстіңгі қабатында орналасқан пәтерге жедел саты көтеріле бермейді. Шатырдан су кету қаупі де бар. Мұндай пәтерлер үйдің ең жоғарғы қабатында орналасқандықтан жазда ыстық, қыста салқын болып келеді. Сонымен қатар техникалық қабатта орналасқан пәтерлерде терезе мүлдем болмайды, немесе аз орнатылады, болса да терезенің көлемі кішкентай болып келеді. Соның кесірінен бөлмелерге күннің жарығы мен жылуы түсе бермейді. Ал егер осындай кемшіліктерге қарамастан техникалық қабаттағы пәтерді сатып алуға бел бусаңыз, сатушыдан мынандай құжаттарды талап етіңіз. Біріншіден, техникалық қабаттағы пәтер кондоминиум объектісінің ортақ мүлкі болып табылатындықтан үйдің барлық пәтер иелерінің жазбаша келісімі болу керек. Екіншіден, үй тұрғызылған жер теліміне қатысты заңды құжаттарын сұратуыңыз керек. Үшіншіден, пәтер орналасқан техникалық қабаттың техникалық жоспары болуы қажет. Төртіншіден, көп қабатты үйдің барлық пәтер иелерінің атынан өкілге берілетін сенімхаты не ол болмаса, сатып алу келісімін жасауда өздерінің қатысулары шарт. Тақырыпты кеңірек тарқатпас бұрын тілшіміз әзірлеген бейне материалға назар аударайық. Елордадағы осы бір үйдің айналасында дау көп, себебі инженерлік құрал жабдықтар мен коммуникациялық төсемдер орналастыруға арналған техникалық қабат жеке тұлғаның иелігіне өтіп кеткен. Бір қызығы, оған мұндағы тұрғындардың ешбірі рұқсат бермеген. Пәтер иелерінің айтуынша, 3 жылдан астам уақыт бұрын техникалық қабаттан кеңсе ашып алған Жанна Бурова есімді азаматша осындағы үлескерлердің бірі. Ол мұндай қадамға тұрғын үйден орын бұйырмаған соң барған көрінеді. Люди думают, что там технический этаж, вентиляционная система. Техникалық қабат болған соң, біз ол жерде желдету жүйесі, өрт қауіпсіздігіне арналған жабдықтар тұрады деп ойлағанбыз. Бұрын онда тұрғын үй құрылыс кооперативі болатын. Төрағасы Қанат Шарипов. Сөйтсек, сол адам техникалық қабаттардың барлығын сатып жіберген екен. Бұл өткен жылдың соңынан бері дау туғызған бір ғана үйдің мысалы. Заңға қайшы болса да, ебін тауып заңдастырылып кеткен мұндай әрекеттер көп-ақ.
Мәселен, кейбір құрылыс компаниялары немесе пәтер иелері кооперативтері техникалық қабатқа жөндеу жұмыстарын жүргізіп, жеке дара пәтер ретінде саудаға шығарады. Нарықтағы бағадан арзанырақ болғасын сатып алушы да табылады. Алайда ондай пәтерлер құрылыс жоспарында болмаған соң, яғни жеке тұрғын жай ретінде көрсетілмегендіктен иелері коммуналдық төлемдерді төлемейді. Олардың шығындары сол тұрғын үйде тұратын азаматтарға теңдей бөлінеді. Яғни өзінің шығынын өзгеге төлетіп, тұрғындардың табысына ортақтасады. Сондай-ақ, техникалық қабаттың төменгі жағында тұратын кейбір азаматтар үстіңгі қабатты сатып алып, өз үйімен біріктіріп пентхаус жасап алған мысалдар да кездескен. Біреуге сор, біреуге баспана болған мұндай пәтерлердің дауын шешіп, түйінін тарқату да жүйкені ширататын ұзақ процеске айналып кетеді. Құрметті көрермен, осы тақырыпқа қатысты толық ақпарат алу үшін Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық істер комитетінің бас сарапшысы Руслан Тағаевпен тікелей байланысқа шығып отырмыз. Руслан мырза, қайырлы күн. Қайырлы күн. Тыңдап тұрмын сізді. Бірден сауалымды қояйын енді. Үй сататын интернет порталдарда техникалық қабаттағы пәтерлер туралы ұсыныстар өте көп. Олардың ішінде 90%-ке жуығы үй сатушылар пәтердің заңдастырылғанын, құжаттарын түгелін айтады. Мұндай үйді аларда біз нені ескеруіміз керек? Көрермендер нені білу керек? Ең алдымен жаңағы барлығы заңды түрде заңды түрде тіркелген туралы құжаттардың барлығы түгел болу керек. Сонымен қатар мынау бізде тұрғын үй қатынастары туралы заңында кондомин объектінің ортақ мүлкі деген түсінік бар. Ол яғни былай қарапайым ауызекі тілмен айтқанда мынау көп қабатты тұрғын үйдің жер төлесінен бастап үстіңгі шатырға дейін ол бүкіл сол көп қабатты тұратын тұрғындардың ортақ мүлкі болып саналады. Сол мысалға жаңағы сіз айтып отқан тұрғын жоғары қабатта тұрғын үй салып жатқан адам сол меншігіне алатын кезде сол пәтерді бүкіл тұрғындармен келіседі, бірінші дәлелін рұқсат алып шығады. Сол жаңағы рұқсат қағазы болу керек, солардың бәрін алғаны дұрыс. Жаңағы техникалық қабаттың құжат нұсқасы барлығы болу керек. Соған назар аудару керек. Бұл жаңағы құжатқа қатысты. Ал енді былай өзіңіз білесіз, біздің Қазақстанның несі, ауа райы күрт құбылмалы ғой. Бізде аптап ыстықтан суықты күндерде бар. Сондықтан жаңағы жоғары қабаттың аптап ыстықта іші ысып кетеді, суықта суып кетеді. Сондықтан жаңбыр жауған кезде шатырдан су ағатын кездерде болады. Сондықтан осындай пәтерді алатын кезде ең алдымен жаңағы үйді тексеру керек. Және мүмкіндігінше арнайы маманды жалдап, шатырдың жай күйін тексеру керек. Қажет болған жағдайда шатырдың үстіне шығып тексерсін. Және де мынау қазір қарапайым айтқанда КСК деген бар ғой бізде. Сол үйді басқаратын. Сол КСК-дан ақпаратты сұрап алу керек. Соңғы рет қашан шатыр жөнделді? Алдағы уақытта жоспарланған жөнделетін жұмыс мерзімі қашан? Соның барлығын анықтап біліп, үйдің жалпы жай күйін тексеріп алу керек қой. Себебі көбіне мынау шатырдан су неғып жататын кездер өте жиі кездеседі. Сондықтан сол Руслан мырза, осындай да бір сұрақ туындайды. Мәселен, сол техникалық қабатта орналасқан үйді алдық делік, сол жерде сол шатырдан су кетіп жатыр. Сол техникалық қабатта орналасқан пәтерді алған адам өзі үшін жөндеу жұмыстарын жасау керек пе? Әлде мынау айтып жатқан пик өкілдері, яғни КСК-дан жиналатын ақшаға олар сол шатырды жөндеп беруге, болмаса қандай да бір тесігін бітеп беруге міндеттелеме? Бұл жерде кім әрекет ету керек? Бұл жерде жаңағы айтып өттім ғой, кондоминиум объектінің ортақ мүлкі болғандықтан ол КСК-ға тиесілі. КСК жөндеу керек. КСК-ға тиесілі, бірақ тұрғындардың өздері де шешім шығара алады.
şatırda jöndeyimiz degen. Bırak mınau bizde mınanday qalaysa praktika bar qoy. Birinci qabatta turatın turğında azamat 9-cı qabatta turatın şatırda jöndeyge aqsha bermeydi. Kerisinçe 9-cı qabatta turatın azamat birinci qabattın astındağı jer tölüge jöndeyge aqsha bermeydi. Sonuqtan bu jerde qalaysa bolat KSK-nın da talabı тұрғындардың өздері шешуге болады, немесе жаңағы 9-шы қабаттағы техникалық қабатта тұрған азаматтың өз жөндеуге болады. Онда ешқандай не жоқ. Өз жөндемесе өз жөндесін. Негізінде бұл жаңағы КСК-ның ортақ мүлік ұрсамаған соң КСК жөндеу қажетінде бар жұмыстар. Руслан мырза, мен тағы бір байқағаным, мынау құрылыс компанияларына барсам, осы техникалық қабатта орналасқан пәтерлерді кәдімгі пәтер бағасымен бірдей қылдырып сатуда. Бұл қаншалықты дұрыс? Одан бөлек қарап отырсам, сол техникалық қабатта орналасқан пәтерге жедел сатыда бара бермейді. Мәселен, 9-шы қабатқа дейін лифт барады, ары қарай бір қабат жаяу жүреміз дегендей. Бірақ нарықтағы бағасы кәдімгі үйдің бағасымен бірдей. Бұл дұрыс па? Құжаты бұның қаншалықты дұрыс болып келеді бұндайда? Заңды ма? Біз қазір бұл әрекеттер бұрын заңды болатын, сосын біз қазір заңға өзгеріс енгізіп, қазіргі күні техникалық қабаттарға рәсімдеуге рұқсат берілді. Бұл заңсыздық саналады. Яғни заңда қазір өзгерістер бар, ал бұрын рәсімделіп кеткендер не істейді? Бұрын рәсімделіп, заңмен рәсімделген болса, ол жаңағы сол пәтердің иесі болып саналады заңды түрде. Яғни заңды түрде иесі болып қала береді. Ал техникалық қабатта орналасқан пәтерлерге коммуналдық төлемдер келе ме? Ол салыстырмалы түрде арзанырақ бола ма? Қалай болады коммуналдық төлемдері? Мынау енді ортақ бөлік болған соң барлық коммуналдық қызметтерде ол барлығы төлеуге міндетті. Заңмен міндеттелген. Мысалға бұрын рәсімделген болса, коммуналдық қызметке енді қалай айтсақ болады. Мынау коммуналдық қызметтерді көрсететін мекемелер бар ғой, солармен барып жеке өзі келісімшартқа тұру керек, соларды төлеу керек. Егер төлемеген жағдайда оны жаңағы тұрғындардың өздері соны қадағалау керек. Себебі оны қадағаламаса, ол жаңағы ортақ мүліктен пайдаланады. Ортақ мүліктен пайдаланып жатыр ғой, суды да, газды да, светті де. Сол техникалық қабаттағы қолданып жатқан барлық су, газ, свет болсын, төлемесе оны жаңағы басқа қабаттағылар төлейді. Сондықтан бұл мәселе бүкіл тұрғындардың ортақ мәселесі деп санаймын. Себебі олар соны қадағалап, техникалық қабатта тұратын азаматтарды жаңағы коммуналдық қызмет көрсететін мекемелермен келісімшарт тұрғызуға міндеттеу керек. Руслан мырза, көрерменімізден де сұрақтар келіп жатыр. Техникалық қабаттағы пәтерлер барлық инженерлік желілерге қосылған ба дейді? Енді техникалық қабаттың негізгі мақсаты да жаңағы барлық инженерлік желілердің бәрін үстіне тартып, жоғарыдан төмен қарай түсіреді ғой. Иә, барлығы қосылған. Қосылуға міндетті. Қосылмаса, өзі қосуға да болады. Енді ең қажетті су, газ, свет олардың барлығы жоғарыдан төмен негізі. Ал енді осы техникалық қабатта орналасқан пәтерді болашақта сатуда қандай да бір қиындықтар туындауы мүмкін ба? Қандай қиындықтары бар өзіндік? Заңды түрде сатып алғандар сата ала ма қазір? Сатады. Қиындықтары көп адам ала бермейді, алған жағдайда да оның бағасы төмен болады ғой. Сол шығар менің жеке өзім ойым. Ал техникалық қабатта орналасқан пәтерді менің білуімше ипотекаға рәсімдеу ол мүмкін емес, солай ма? Ипотекаға енді қазір заңмен шектеп тастап қойдық техникалық не, ал бұрын рәсімдегендерді банктер ипотекаға береді. Егер жаңағы тарифтік рынок деп атамыз ғой, содан алып атса банк өзінің жаңағы төлем қабілеттігін растай алса банк береді.
Түсінікті, Руслан Мырза, уақыт бөлгеніңізге біз алғысымызды білдіреміз. Көрермендер көкейіндегі сұрақтарына жауап алды деген ойдамыз. Бізбен тікелей байланыста болған Қазақстан Республикасы Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық істер комитетінің бас сарапшысы Руслан Тағаев болды. Құрметті көрермен, өзге де сауалдарыңыз болса, әлеуметтік желідегі парақшамызға жазыңыздар. Біз өзге сұрақтарға Инстаграмдағы баспанаға бағыт парақшасында жауап береміз. Ал дәл қазір халықтан сауал бөліміне кезек берейік. Инстаграмдағы баспанаға бағыт парақшасына күнделікті көптеген сұрақтар келіп түседі. Олардың арасында ПИК, яғни КСК-лардың жұмысы мен міндетіне қатысты сауалдар да, шағымдар да өте көп жолданады. Сондықтан бүгін осы мәселені көтеруді жөн деп санадық. Мәселен, Айжан есімді көрерменіміз, желі қолданушысы, көп пәтерлі үйде тұрамыз, КСК-ның жұмысы көңілімізден мүлдем шықпайды. Оның қызметіндегі заң бұзушылықтарды кім анықтайды және КСК төрағасын қайта сайлай аламыз ба деп сұраса, Кабаева Гүлжан есімді көрермен пәтер иелерінің кооперативі міндеттеріне не кіреді деп сауал жолдапты. Ал енді көрермендердің осы және өзге де сауалдарына жауап беріп өтейік. ПИК, яғни пәтер иелері кооперативі, бұл көп пәтерлі үйлердің тұрғындары құрған немесе ортақ ауласы және қатынасы бар бірнеше үйлердің біріктірілген ұйымы болып табылады. ПИК-тің қызметіндегі өрескел бұзушылықтарды ревизиялық комиссия анықтайды және оның төрағасын көп пәтерлі үйдің тұрғындары жалпы жиналыста сайлайды. ПИК, яғни КСК төрағасын таңдауда мынандай талаптар қойылады. ПИК төрағасының техникалық білімі болғаны дұрыс, немесе жұмысты техникалық жағынан түсінуі керек. Тиісті мамандық бойынша жоғары білім талап етіледі. Тұрғын үй объектілеріне қызмет көрсету саласында кемінде 2 жыл жұмыс тәжірибесінің немесе ұйымдағы басқарушы лауазымдарда кем 5 жыл жұмыс өтілінің болуы маңызды. Өз жұмысына қатысты Қазақстан Республикасы қолданыстағы заңнамасын білуі қажет. ПИК жұмысына қатысты пәтер иелері мен жергілікті билік өкілдері арасында жалғаушы болғандықтан көпшілікте сөз сөйлеу алуы, ресми келіссөздер жүргізе білуі, бақылау және жұмысты жоспарлау дағдыларына ие болуы аса маңызды. Көп пәтерлі үйлердің тұрғындарының басым бөлігі пәтер иелері кооперативі міндеттерінің қандай болатынынан бейхабар болып жатады. Сондықтан да оның жұмыс сапасын бақылай алмай жатады. Осындай олқылықтарды болдырмау үшін ПИК-тің міндеттемелерін естеріңізге саламыз. Біріншіден, пәтер иелері кооперативінің төрағасы ағымдағы жөндеу жұмыстарын жасауы міндетті. Екіншіден, үйдің жылыту жүйелерін, су құбырларын жөндеумен айналысады. Үшіншіден, санитарлық техникалық тораптарды тазалау, төртіншіден үйді электрлі техникалық қамсыздандыру, бесіншіден үй маңындағы аумақты тазалау жұмыстарын атқарады. Сонымен қатар көп пәтерлі тұрғын үйге қатысты әкімшілік міндеттерді атқарады. Қазір ПИК-тің жұмысын қаржылық есептерін онлайн қадағалап отыруға да болады. Ол үшін ePIK, яғни электронды КСК қосымшасы іске қосылған. Ол көп пәтерлі үй тұрғындар үшін несімен қолайлы екен, әріптесім әзірлеген материалға назар аударайық. Биыл мемлекет басшысы 2019 жылғы 26 желтоқсанда қол қойған Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң күшіне енді. Сол арқылы осы саладағы қордаланып қалған біраз мәселе шешіле бастады. Бұрынғы заңда ескерілмеген олқылықтар еңсеріле бастады. Мәселен, елімізде тұрғын үй қатынастары туралы заң алғаш рет 1997 жылы қабылданса, содан бері көп пәтерлі тұрғын үйлердің 20%-ні пәтер иелері кооперативтері, ал қалғанын басқарушы компаниялар мен шағын ұйымдар басқарып келді. Жергілікті атқарушы органдардың деректері бойынша республикалық есепте барлығы шамамен 78 мың көп пәтерлі тұрғын үй бар. Оның 21 мыңы кондоминиум объектілері ретінде тіркелген. Кейбір деректерге сенсек, мұндай тұрғын үй жұмыстарын реттейтін компаниялардың 70%-ы заңсыз жұмыс істейді екен. Сондай-ақ, кейбір құрылыс компаниялары өздерінің үлестік компанияларын құрып,
пәтер иелерінің келісімінсіз үйді басқаруға беріп жатады. Соған байланысты олардың қызметінің ашықтығы мен сапасына қатысты тұрғындардан арыз шағымдар көп айтылады. Мәселен, осы уақытқа дейін пәтер иелері кооперативтері бір емес, бірнеше үйді басқарып келді. Кооператив құрамында пәтер иелерінен басқа тұрғын үйге қатысы жоқ тұрғындар да кездеседі. Бірнеше үйге шот ортақ. Олар көбіне тұрғындарға өздерінің қызметі мен тарифін таныстырып, ортақ келісім шарт та жасамайды. Ал пәтер иелері кооперативтері коммерциялық ұйым болғандықтан мемлекетке салық төлейді. Демек, тұрғындар жалақыдан бір рет жауапкершілігі шектеулі серіктестік арқылы екінші рет салық төлейді деген сөз. Төлем өз алдына көпқабатты үйде тұратын азаматтардан ПИК, яғни КСК жұмысына қатысты шағымдар да жиі түседі. Мұндай дау-дамайлардың басым көпшілігі коммуналдық төлемдерге, лифт пен дәліздің тазалығына, ауладағы қардың уақытылы аршылмауына және өзге де ұсақ-түйек жұмыстарға қатыстеді. Осы мәселені шешу мақсатында ЕПИК деп аталатын мобильді қосымша іске қосылды. Қосымша арқылы басқарушы компаниялар, тұрғындар мен жергілікті билік өкілдері бір алаңда бас қосып, ортақ байланыс орнатылады. Коммуналдық қызметкерлердің жұмысын бұрын басшылар мен жергілікті билік өкілдері ғана қадағалап отырса, енді тұрғындар да жұмыс сапасын онлайн режимде бақылай алады. Тіпті өздері төлеген қаражаттың қайда жұмсалып жатқанын көріп отырады. Айталық автоматтандырылған жүйе алдымен тұрғындардан түскен өтініштерді жүйелейді. Содан соң пәтер иелері кооперативіне шағымданушыларға арнайы нөмір беріледі. Сол бойынша арыз иесі атқарылып жатқан жұмыстардың барысы туралы хабарлама алып отырады. Талабына сәйкес жөндеу тазалау жұмыстары аяқталған соң өтініш беруші қызметкерлердің жұмысын онлайн режимде бағалайды. Бұл өз кезегінде пәтер иелері кооперативтері жұмысының бұрынғыға қарағанда ашық әрі қолжетімді болуына алып келмек. Өздеріңіз бейне материалдан байқағандай ЕКСК бұл ПИК тұрғындармен әкімдіктің өзара іс-қимылына арналған онлайн платформа болып табылады. Яғни тұрғындар үшін өте ыңғайлы коммуникациялық интернет алаң десек те болады. Тұрғындар үшін электронды КСК-да онлайн хабарландырулар тақтасы және жалпы үй мұқтаждарын талқылау мүмкіндігі бар. Сондай-ақ бұл платформада коммуналдық қызметтерді онлайн төлеуге, тұратын үйіңіздің кірістер мен шығыстар туралы мәліметтерін бақылау үшін пәтер иелері кооперативінің есебін қарауға болады. Және әкімдікке тікелей шағым түсіріп, өтініш бере аласыз. Әрі өзіңіз тұратын үйіңізге қатысты барлық жаңалықтарға жазылып, хабардар болу мүмкіндігі де қарастырылып отыр. Қорытынды айтқанда, электронды КСК мен тұрмыс тіршілікте туындаған кез келген мәселені жылдам әрі оңай шеше аласыз. Құрметті көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Келесі бағдарламада үй иесі мұраға алған үйді сатып алуда нені білу керектігін айтамыз. Сонымен қатар, қысқа мерзім ішінде баспанаға ақшаны қалай тиімді жинау жолдарын, яғни қысқаша қаржылық сауаттылық сабағында өткіземіз. Ендеше сағат 12:30-да баспанаға бағыт бағдарламасын көруді ұмытпаңыздар. Баспанаға бағыт беру бізден, әрекет ету сізден. Үйлі болайық, күйлі болайық.